Тренд 2019. Фенди, Баленсиага, тағысын тағылар. Осылардың атын естісе болды, індете іздеп, базаршылап кететін қоғам өкілдері бар. Олар шопоголиктер. Гардеробын апта сайын ауыстырып, маусым жаңалығын қалт жібермейтін сән қойлар, бұл әрекетін жан рахаты деп білет. Я очень люблю ходить по магазинам. Мен дүкен аралап, киім алғанды жаныммен жақсы көрем. Әр түрлі стильдегі, түрлі түстегі дүниелерді бір-бірімен үйлестіріп кейгін келеді. Үнемі заманауи соңғы үлгіде киінуге тырсам. Дегенмен мен үшін бастысы тауардың сапасы. Трендтегі сән үлгілерін бақылап, аптасына кем дегенде екі рет дүкен аралауға шығам. Уақытының көп бөлігін дүкен аралауға арнайтын арулар шопингті қажеттілік деп түсіндіреді. Енді бір бөлігі бәсекенің бәсін қыздырмақ болып осы адамға баратындай. Алайда көбісі үйлесімді киімдерді топтастырып, капсула дайындауға құмар. Бұл заман талабы деушілердің қатарынан соңғы кезде ер азаматтарды жиі байқаймыз. Сәнгерлер де бұл пікірді жоққа шығармайды. Ер адамдардың ішінде шопоголиктердің саны артып жатыр. Қазіргі кезде әсіресе жас өспірімдер өздерінің стильдеріне көңіл аударып, көп киім алады. Бірақ жастардың қазіргі кезде талғамы жақсы. Жастардың арасында шопоголизмнің белең алуы Америка Құрама Штаттарында байқалады. Ресми мәліметке сәйкес, ондағы киімге құмар сән қойлардың жалпы саны 60 миллионнан асады. Біздің елде де олардың қатары күн санап артпаса азаймай тұр.